Ал кәрі ғұрлық тағы да ланкестіктен сескеніп отыр. Еуропа зерттеушілер мен қауіпсіздік қызметтері енді химиялық қарудан қауіптенеді. Ислам Республикасы мен Сирия және Ирак секілді елдерде террористерге қолдау көрсетіп жүрген ланкестердің өз елдеріне қайта оралуы да ойландыратын жағдай. Бұл жайында Еуроодақтың қауіпсіздік бөлімінің координаторы мәлімдеді. Қазір Еуропада күн тәртібінен түспей тұрған бір ғана мәселе бар. Ол ланкестер ендігі жерде жаппай қырып жоятын қарудың жаңа түрін пайдалана ма деген қауіп. Наурызда Брюссельде болған оқиғалардан кейін атом электростанцияларында қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Маңызды әрі қауіпті станциялар полицияның күшейтілген қадағалауына өтті. Себебі мамандардың пайымдауынша содырлар ендігі жерде химиялық қару қолдануы мүмкін. Еуроодақтың терроризммен күрес жөніндегі бөлім координаторы Жилде Кершев тура осы мәселені Еуропалық парламентте мәселе етіп көтерді. We fear that Daesh might... Ирак пен Ливан ланкестік тобы көліктер мен өзге де техникалық құралдарды пайдаланып күтпеген жарылғыш заттар жасады. Енді олар одан әрі дамып өзге де мықты қару жасап шығарары анық. Біздің мақсат олардың бетін қайтару. Сонымен қатар олар химиялық қаруды пайдалануы да мүмкін. Халифат Ыдырай бастағандықтан ол жақта көптеген содырлар жан жаққа кете бастады. Мыңдаған ланкестер әлемнің түкпір-түкпіріне тарап кетуі ықтимал. Ал егер олар Ливия секілді жағдай ушығып тұрған мемлекетке барса ше, біздің байқауымызша осы күні Германиядағы босқындар лагерінде салафиттер өздерінің сандарын көбейтіп, бейбіт адамдарды өз қатарына тартып жатыр. Терроризм зұлматы ушығып тұрған қазіргіде келеңсіз жағдайда Қазақстанның және оның президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың экстремизмге қарсы күрес туралы тың идеялары мен нақты қадамдары көпшіліктің көңіліне қонып тұр. Содырлар әзірге ядролық қаруды қолдан алмай отыр. Әйтсе де біз олардың қолдан ядролық қару жасап, оны қолданып көргісі келетін сырттай білеміз. Бірақ кейбір мемлекеттер мен ғалымдардың бұл мәселеге аса қатты бас ауыртқысы келмейтін көз көріп жүр. Себебі әзірге ешқандай факті тіркелген жоқ. Ал егер мұндай жағдай орын алатын болса, онда оның арты үлкен қатерге алып келеді. Қазақстан осы мәселеге келгенде өте жауапты көз қарас танытты. Кейбір радиоактивті сұйықтығы бар мемлекеттерге оны қалай сақтау керектігі жайлы тамаша идеялар ұсынды. Соның бірі Қазақстанда жасалатын банк. Ол жоба іске асса, күллі әлем ядролық қауіптіліктен арылар еді. Әскери және экономикалық тұрғыдан бөлек қауіпсіздік жайында сөз қозғағанда біз ең алдымен тұрақтылықты алға тартуымыз керек. Біз тек өз аймағымызды емес, сонымен қатар өзге де елдердегі жағдайларды қадағалауымыз керек. Сондықтан да Қазақстанның тұрақтылық мәселесіне өз аймағында көшбасшы екенін біз анық ұғынып отырмыз. Бұл тек терроризм мен күрес мәселесінде ғана емес. Адамдар бақытты өмір сүру үшін жақсы жалақымен, жемқорлықсыз тұрақтылықта өмір сүруі тиіс. Бұл өте маңызды. Біздің байқауымызша президент Назарбаев бұл мәселені бірінші кезекке қояды. Ермұхамед Мәулен, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, хабар 24, Бельгия, Брюссель.